Аяқтың ауруы қандай дерттен болуы мүмкін? Аяқ ауруын дер кезінде емдемесе, аяқтың ауруы көбіне елеусіз өтетін жағдай. Себебі аяғыңызды кішкене созып отырсаңыз, немесе аяғыңызды жоғары көтеріп отырсаңыз, ауырғаны басылады. Алайда аяқ ауруына мән бермей жүруге болмайды. Бүгін біз сол туралы айтамыз. Бірақ видеоны бастамас бұрын каналға жазылыңыз, лайк басыңыз және қоңырауды басыңыз. Осылайша біз бастаймыз. Себебі аяқ ешқашан себепсіз ауырмайды. Ол қандай да бір дерттің алғашқы белгілері болуы мүмкін. Әсіресе тізенің төменгі тұсы мен жанының ауруы адам денсаулығы үшін қауіпті. Аяқтың ауруына өздеріңіз білетіндей, адамның қаны әртүрлі микроэлементтермен толтырылған. Бұл ағзаның дұрыс жұмыс істеуіне ықпал етеді. Ал қанды қажетті элементтермен толықтыру үшін күнделікті тұтынатын тағамға, жеміс-жидекке, көкөніске көңіл бөліңіз. Оған қоса ағзаны дәрумендер мен минералды затқа байытыңыз. Ал бұл заттардың тапшылығы көптеген дерттің тууына себепші болады. Мәселен, ұзаққа созылған диета, асқазан ішек жолдарының дұрыс жұмыс істемеуі, ағзаның қоректік заттарды жоғалтуы және кальций мен магнийдің жетіспеушілігі, сондай-ақ несеп айдайтын және холестерин деңгейін төмендететін препараттарды шамадан тыс қабылдау және глюкокортикоидты гормоналды заттарды қолдану, физикалық күш салу, аяқ бұлшықеттерінің қабынуы, жіліншік аймағында түйіннің пайда болуы, варикозды кеңею, артроз және артрит, остеопороз және остеомиелит деп аталатын сүйек қуысының инфекциясы, алкоголизм мен шылымға тәуелділік, қант диабеті ауруы себеп болады. Аяқ ауруын дер кезінде емдемесе, ревматизм, аяқтың жұмсақ тіндерінің қысылуы, аяқ тамырларының лимфостазы сынды ауруға ұласуы мүмкін. Кез келген сүйек, бұлшықет немесе жұмсақ тінде қатерлі және қатерсіз ісіктер дамуы ғажап емес. Аяқ қақсағанда не істеу керек? Көптеген адамдар, олардың қатарында әйелдер де, ерлер де, кәрісі де, жасы да бар. Жаңбыр жауғанда немесе бұлтты күндерде аяқтары қақсайтынын айтып шағымданады. Не істеу керек? Қар мен тұзды араластырып, үлкен ыдысқа салып, біраз уақытқа қалдырыңыз. Ол дайын болғанда иіс май тәрізді, бір-біріне бірігіп гель күйге енеді. Екі аяқты осы сұйықтыққа тізеге дейін батырып салып отыру қажет. Осыны бірнеше күн жалғастырып жүрсеңіз, аяғыңыз жазылып, енді қайта қақсамайтын болады. Осылайша біздің кезекті шығарылымымыз аяқталды. Назар аударғандарыңыз үшін рахмет достар. Өз ойларыңызды комментарийлерде жазыңыз.